Шынар апай, қызыңыз ба? Иә, қараш, пародия жасайды. Қызыңыздың ерекше қабілеті бар сияқты ғой. Бірақ мен сол қабілетінен қорқам. Әрине, дарын мен қабілеттің ауыртпалық қиын болады. Білесің, Байнұр, осы балаларға берілген дарын мен қабілет сый ма, әлде қасірет пе деп ойлаймын кейде. Шынар апай, бүгін ерекше балалар туралы сөйлесек қайтеді? Сізге ана ретінде бұл тақырып қызық шығар? Иә, өте қызық. Армысыздар, ардақты арулар. Қайырлы күн, құрбылар. Ересектерше сөйлеп, ерекше ойлау қабілетіне ие балаларды көргенде қандай күйде боласыздар? Олар таң қалдырады, тамсандырады, бірақ кейде үрейді тудырады. Өйткені олар өзгелер сияқты емес, оларды вундеркинд деп атайды. Бүгін бағдарламада біреудің басын айналдыру арқылы жүрегіне жол табам деп ойлайсыз ба? Дуалаудың салдары қандай, ал жазасы қандай? Бұл туралы экстрасенс Бақыт Жұматов айтып береді. Бүкпен барып көрсетіп, мен мұн адамыз көрді өмір сұрамыз қарасам, жаңағыдай біздің прям танымал адамдар. Там прям қоқ қалуға болады. Жоғарыда отыратын. Сондай ақ, жақындарыңызды таңғалдырғыңыз келе ме? Атақты мейрамхананың бас аспазының қолда бар азық түліктен дайындаған ерекше тіске басарын бірге жасаңыздар. Қызық екен, құймаққа пластикалық бөтелкенің қандай қатысы бар? Дәл қазір, ерекше балалар қасиет пе? Қасірет пе? Ля иллаһа иллаллах Мұхаммед расулуллах деп өткен барша дін мұсылман қауымы қолдасын. Олар кейде ерекшеліктерінен зор зардап та шегеді. Экранға назар аударамыз. Неміс тілінен аударғанда вундеркинд сөзі ғажайып бала деген мағынаға ие. Ол ерекше қабілеттің, дарынның, таланттың адамдары. Вундеркиндтердің мүмкіндігі шексіз. Олар таңғаларлық ойлау қабілетін ермек ретінде пайдаланады. Олар адам сенгісіз мүмкіндіктермен бізді тәнт етеді. Бұл шынымен ғажап құбылыс, үлкендерге тән талант кішкентай баланың бойына қонған. Дегенмен, мұндай ерекшеліктің екінші қыры да бар. Дарын баладан физикалық һәм психологиялық күш-жігерді талап етеді. Кейде кішкентай бала мұндай ауыр күшті көтер алмайды. Таланттың құны да қымбат. Көбіне мұндай балалар дертке шалдығады, немесе өмірмен қош айтысады. Вундеркиндтер өз қатарластарына қарағанда 14 жылға аз өмір сүреді екен. Ал психологиялық ауруларға 7-8 есе көп шалдығады. Сонымен баланың бойындағы ерекше дарын жаратқанның сыйы ма, әлде қасірет пе? Бүгін осы тақырыпты талқылап көрейік. Иә, баласының бойынан ерекше дарынды аңғарған ата-аналар қуану керек пе, әлде қауіптену керек пе? Бұл сұрақтарға бізге жауап іздеуге психолог Ләззат Көмекбаева, сондай-ақ Глиер атындағы нөмір 2 балалар музыка мектебінің директоры, композитор, продюсер Алтын Махамбетова. Және кішкентайынан дарын иесі атанған Данияр Нұртайлақов көмектеседі. Бәрекелді, қош келдіңіздер. Алтын ханым, енді сізге бірінші сұрақ, сіз енді ерекше дарын иелерін шыңдайтын орталық ашып отырсыз. Өз тәжірибеңізде ерекше дарын иесімен жұмыс жасап көрдіңіз бе? Біздің мектебімізде білім алып отырған балалардың көпшілігінің дені дарынды балалар. Және сонымен қоса дарынды болғысы келетін, талаптанатын, өнер адам болғысы келетін арманы бар. Сондай бойында аз-маз талабы болса да, сол талабын ұштағысы келетін жас өрендермен жұмыс жасап жатырмыз. Енді шындығын айтуым керек, осы жылдардағы өзімнің іс тәжірибемде мен өте-мөте дарынды сондай вундеркинд баланы көрдім деп айта алмаймын. Олай болса, халық Қызылордадағы ерекше бала туралы естіген болар. Естіген болсаңыздар, естеріңізге түсірейін, ал естімегендеріңіз болса, экранға назар аударып қарасаңыздар болады. Ля иллаһа иллаллах Мұхаммед расулуллах деп өткен барша дін мұсылман қауымы қолдасын. Қызылорда облысы Аралқұм ауылында тұратын 11 жасар Ербосын Серікбаев ерекше дарын иесі. Он ауыл тұрғындары емші бала атап кеткен. Күніне 5000 адамды қабылдайды. Мен басында аян көргенімде маған айтты, ата мен дейсің, сен құдіретті аша алмай жүрсің,
жаңа тауға бар деді. Тауға барып атаға құран оқытқызып, сол кезде көзіме ата көрінді. Екіншіден бастап үйіне уже адам қарай бастады. Күннен күнге адам көбейіп кетті. 5000 адамнан көп болып кетті. Ербосын сал боп қалған адамдар мен көз көрмейтін науқастар демдейді. Адамдардың айтуынша, балдақпен келіп, көзілдірігімен балдағын емші баланың үйінің алдына тастап кеткендер де болыпты. Мына бала тегін бала емес. Бұны Алла жіберген Алланың елшісі. Өзім орыс класс оқығанмын, орыстардың арасында көп қызмет жүріп, көп жүрдім. Мен сенбейтін едім. Енді қалай мынау мен екінші күнде, екінші сеанста мен аяғыммен көтерілдім. Жасыратын жоқ, мен мына бейне материалды көріп, өзім ерекше әсер алдым. Бірталай естіп жүріп едім, бірақ өз көзіммен көргенде ерекше әсер алдым. Өздеріңізде көріп таңғалып отырған боларсыздар. Шынымен де барлығымыз таңғалып отырмыз. Ләззат ханым, Ербосының неке осына ерекше қасиет туралы не айта аласыз? Бұл баланың бойында не деп айтсаңыз, интуициялық дарындылық деп айтуға болады. Табиғи, табиғаттың көмегі, Алланың көмегі деп айтсаңыз болады. Олай болса, қазір экранға назар аударып, тағы да жалғасын көрейік. Күніне науқастарды емдеумен айналысатын баланың мектепке барып, сабақ оқуға уақыты жоқ. Сол себепті ұстаздар баланы үйден оқытады. Бір қызығы, Ербосынға бала деп қарайтын адам жоқ. Барлығы бала емшінің айтқанына иланып, әрбір сөзін мүдірмей орындайды. Бірақ Ербосынның арманы басқа. Дауыстар естіледі, мектепке бармай қалдым. Қазір үйде адам емдеймін. Кәдімгі өмірде емес, бөтен шарықта жүремін. Ерекше қабілет Ербосынды балалық шағынан айырып тұрғандай. Бойындағы дүлей күштің салдары қандай боларын ешкім де білмейді. Ләззат ханым, жаңа енді баланың өз аузынан естіп жатырмыз ғой. Балаша ойнағым келеді деп. Бұл баланың психологиясына қаншалықты әсер етеді? Әрине, кез келген бала ойыншағында ойнау керек. Ал енді бұл жерде баланың уақыты жоқ ойнауға деген, сабақ оқуға мүмкіндік жоқ деген әңгімені естіп жатырмыз. Ол өскен сайын баланың өзі әйтеуір бір кезеңдерге тап болады. Дағдарыс кезеңі көптеген қиындықтарды туғызуы мүмкін. Ол қашан түседі, қашан тап болады оған? Ешкім айта алмайды оны. Оның кезеңі болады. Ол бір мезетте тез шығып кетуі мүмкін. Не болмаса ол әйтеуір бір дағдарысты созып отырып қалуы да мүмкін. Ол енді сол белгілі бір жағдайға, ситуацияға да байланысты. Ал Ербосының мамасы не дейді екен, тыңдайық. Мен былайынша үкімет тарапынан баламды емдейтін үлкен бір жай болса деп ойлап едім. Бізге тым көмек жоқ ешқандай. Енді уайымдаймын мысалы. Қазір ішінәрсеміз 20-30 адамнан артық қарамай тұрмыз балаға. Жағдайына байланысты. Ертең жазда, келесі жазда аман сау болсақ, тағы адам көп болса мен уайымдаймын, дым орын жоқ, талпа адам, бірін-бірі басады, халықтың жағдай болмайды, біздің де жағдайымыз болмайды, бала ауырып қалады. Ербосының анасы баласының бойындағы дарыннан қорықпайды. Елге қызмет көрсетін баланың емшілік қасиеті жұртты таң қалдырса да, анасын таң қалдырмаған сияқты. Алтын ханымға сұрақ қойғым келіп отыр. Осы Ербосынды сіз дарын иесі деп ойлайсыз ба? Жалпы мен өзім өнер саласы болғандықтан мендегі балалар ол ән салатын, жалпы мына музыкалық қабілет бар балалар ғой. Бұл жердегі дарын бұл басқаша дарын, бұл Алланың берген бұл бір тылсым дүние. Ол қасиет адамға ерте ме кеш пе беріледі. Енді бұның бір ерекшелігі, бұл табиғи бір құбылыстың бұл ерекшелігі бұған ерте жастан беріліп тұр. Мүмкін жаңағы анасының айтып отырған себебі де мүмкін бұл баланың осы қабілетін одан ары қарай дамыту үшін шындығында да адамды тұрмыс билейді ғой. Тұрмысқа дұрыс жағдайларда керек екен. Жаңағы тұрып жатқан үйлерінің жайын көріп отырсыздар. Ондай жағдайда ол бала қаншама халық қабылдап жатыр. Қаншама халық қабылдап отырған баланың ішіп жемі де дұрыс болу керек. Оның отыратын жатын орны да дұрыс болу керек. Ол бір жағынан анасының айтып отырған ойына мен де қосыла аламын. Ләззат ханым, сіз анасына қандай кеңес берер едіңіз? Енді анаға жиі жақсы сөз айту керек, жылы лебіз білдіру керек. Ол қанша дегенмен де үкімет тарапынан әлеуметтік тұрғыдағы жақсарту жағдайын ойлағанмен де ол қашан болады, оны ешкім білмейді. Сондықтан оны қашан болады ау, ертең болады ау деп күтудің қажеті жоқ. Ең алдымен баланың қамын ойлау керек. Ішкі дүниесін қамтамасыз ету керек. Ішкі дүниесі ананың ішкі дүниесімен тікелей байланысты. Кез келген бала ана тарапынан көмекті қажет ететін сөзсіз. Бәрекелді. Рахмет. Қыздар, бағандан бері біз сөзді өзіміз алып, ортамыздағы ерекше бір азаматқа сөз бермеппіз ғой. Енді Данияр саған да кезек келді. Сен де енді кішкентайыңнан дарын иесі болдың. Ол саған ешқандай кедергі жасаған жоқ па? Өз жағдайымды айтатын болсам, мен 3 жасымнан бастап көбейту кестесін жатқа білдім. Және өзімен 2 жас үлкен апайым бар. Және мен 4 жасқа толарда, ол 1-сыныпқа барды.
Және сон математикадан есептерін шығарып беретін. Одан кейін сол жасында 3-тан бал, 4-тан бал сандарды тез уақытта көбейте алатынмын. Ойша. 4 жасыңызда. Ойша. Қағазға емес, ойша. Қағазға емес, ойша. Мен 1-ші сыныпқа барғаннан кейін, мен 1-ден 3-ші сыныпқа көшірді. Және мен өзімен 2 жас үлкен балалармен оқыдым. Олар мен тез тіл табысып кетуіме қиындау болды. Сондықтан мен мінезімде кішкене тұйықтала бастады. Бірақ енді уақыт өте келе, оның бәрі дұрысталды, жөніне келді. Жақындарыңызды таңғалдырғыңыз келе ме? Атақты мейрамхананың бас аспазының қолында бар азық-түліктен дайындаған ерекше тіске басарын бірге жасаңыздар. Ойпырмай. Мынауың бір ерекше болды. Жай. Ой, бұл мынауыңыз бір сетінеп кеткен торбалы. Ал құрметті көрермендер, бүгін біздің тағы бір қонағымыз жас дарын иесі Есенғали Асанбаев келіп отыр. Қошемет. Қарсы аламыз. Есенғали, сен кез келген сөзді кері оқи алады екенсің, е? Тіпті жатқа да айта аласың. Мен мысал үшін тек өзімнің атымды ғана кері оқи аламын. Қазір мына кітапты алып, кері оқи қойшы, біз тыңдайық. Қошемет қыздар. Ал Өсің үтті еңзісірінің қамылас мада пінелет, бізе жүк қамылас қылық. Үдіямла абат ағыла пытас аналар рақырымы. Мінекі жаңа ғана Есенғали 20 секунд үшінде 2 абзацты оқып жүрді. Қошемет тағы да қыздар. Есенғали айтшы енді, бұл талантты сен қайдан үйреніп жүрсің? Мен осы дарынды 8 жастан бастап байқадым. Сонда ең алғаш атыңды кері оққан шығарсың, е? Жоқ, әнімді ойнап мазақтайым ғой, сөгізде теріс оқып мазақтайым, сөгізде әнім Есенмен қытайша мазақтады деп мамам папамын барып айтатын еді. Содан бастап оқып кеттіңдер, е? Тамаша. Есенғалидың сөзді теріс оққаннан бөлек тағы да бір ерекше таланты бар екен, өзінен сұрап көрек. Мен сол домбырада ойнаймын. Үйде тақпақ, өлең жазасың. Бәрекелді. Қошемет. Біздің студиядағы көрермендердің ортасында жас талантымыздың ата-анасы отыр екен. Қошемет. Анасынан сұрағым келіп отыр, балаңыздың бойындағы қасиет қабілет пе, әлде дарын ба? Әрине, бұл баланың бойындағы қабілет, ол дарын деп ойлаймын. Өйткені бұны ешкім дайындаған да жоқ, үйде жүріп осылай өз-өзінен сол 8 жасынан пайда болған қабілет. Ал енді бұл дарыны достармен араласқанда кедергі болмай ма? Жоқ, әрине, Есенғали достарын арасында жүргенде ол өте көпшіл бала, ортаға қоғамға тез сіңісіп кетеді. Ұйымшыл өзі жаңа өзінің айналасында достары көп. Оны өте сыйлайды Есенғалиді, бұндай дарына өте қызыға қарайды. Рахмет сізге. Әлемге әйгілі вундеркинд балалар жайында бейне материалымыз бар, экранға назар аударамыз. Акрити Асвал Үндістандағы ең ақылды адам. Бала кішкентайынан бастап медицинаға қызыққан. 5 жасында ол анатомияны жілікше шағып берген. Алғашқы операциясын Акрит 7 жасында жасаған екен. Көршісінің қызы күйіктің салдарынан саусақтарын аша алмай қалған. Ата-анасының қызды емдетуге қаржысы болмағандықтан олар Акриттен көмек сұрайды. Бозбала шағында Акрит медициналық университеттің студенті атанды. Ол университеттегі ең жас студент болған. Қазір Акрит 20 жастан асты. Ол обырға қарсы дәрі іздестіруде. Өз дарынын үндістандық вундеркинд осылайша медицина арнаған. Ника Турбина Ялтадан шыққан дарын иесі. 4 жасында алғашқы өлеңдерін шығарған жас ақын, 9 жасында жыр жинағын шығарады. Черновик деп аталған жинақ әлемнің 12 тіліне аударылыпты. 12 жасында Ника Турбина ақын жазушыларға берілетін ірі венециялық жүлденің иегері атанды. Халықтың ықыласына бөленіп үйренген Ника 13 жасында алғашқы күйзелісті бастан кешіреді.
Анасы мен әжесінен бөлініп, жалғыз күн кешкен ақын дәл сол кезде ішімдікке салынып, нашаға боялдырады. Уақыт өте келе жастарын есі бұрынға тақ пен даңқтан жұрдай болады. Өмірінің ақырғы жылдарын жападан жалғыз өткізген Ника Турбина болашағын өлеңдерінде баяндап кеткен. Ол 27 жасында өмірден өтті. Алтын ханым, сіз қалай ойлайсыз, баламыз дарын есі ме, әлде қабілетті? Бұл баланың бойындағы бұл қасиетті машықтану арқылы қалыптасқан қабілет деп айтуға болады. Мұның болашақта осы музыка тарапында қабілетін дамыту керек, ең бастысы. Жаңа ғана бейне сюжеттен көрдіңіздер, вундеркинд балалардың болашағы кішкене бұлыңғыр болады екен. Бұл балаларды біз болашақта болсын, болмаса осы қоршаған ортада, қоғамда қалай тәрбиелеуіміз керек? Баланың бар мүмкіндігінше жағымды, позитивті ішкі дүниесін дамыту керек. Сонда ғана дарындылық ол жағымды тұрғыда таныла бастайды. Ол тартымды болады, әрі көркем болады деп айтамын. Енді осы жерде Данияр, дарынды балалардың достары аздау болады дейді, ал вундеркинд балаларды қоғам қалай қабылдайды жалпы? Дарынды балалар мен вундеркинд балалар жаңа айтып отырғанымыздай екеуі екі түрлі ұғым. Сондықтан вундеркинд балалардың достары дарынды балалар қағанда аз болады. Өйткені мысалы былай алып қарасақ, бір сыныпта 20 бала оқиды. Және соның ішінде жалғыз бір бала басқа 19 бала істей алмайтын нәрсені істейді. Сонда соның қасындағы балалар ол неге бізден ерекше, неге ол істей алғанды біз істей алмаймыз деп ойлайды. Оны ерекше көреді, бөлек көреді. Және өздерінің қоғамдарына көп жолатпайды. Ал енді мен қазір осы балалар достарымен араластырып қоғамға бейімдейтін бір ойын ұсынғым келіп отыр. Бәрекелді. Ол үшін кім керек саған? Маған ортаға Есенғали және студияда тұрған балалар шақырамын. Бәрекелді, олай болса ортаға шығыңдар. Қазір Данияр балаларға ойын ережесін түсіндіріп кетеді. Ал Данияр. Ал енді балалар, мына ойынның мақсатын айта кетейін сендерге. Алдарында жатқан түрлі түсті стакандардан сендер бір минут ішінде 2 метрлік мұнара көтерулерің керек. Ал бастаңдар. Балалар өздері салғанша тырысты, қанша биіктік болса да. Енді осы ойыннан көретініміз, дарынды балалар, вундеркинд балалар деп бөліп жатамыз, және оларды ерекше деп атамыз. Бірақ оларды достарынан бөлуге болмайды. Олар өздерінің қатарластары сияқты. Бір тапсырма берілсе, және сол тапсырманың мақсатына жету үшін олар бірге жұмыла жұмыс істей алады. Және қоршаған ортаға тез бейімделе алады. Бәрекелді. Басына іс түскен кезде бәрі жұмыла кетеді екен. Ләззат ханым, осы ойын балаға бейімделуге қаншалықты пайдалы? Осы ойын ғана емес, тағы да бұндай көп деген ойындарды балалардың арасына жүргізу өте тиімді. Біріншіден шектеу болмайды араларында. Балалар бөлінбейді. Бөлектену мәселесі шет қалып қалады. Екіншіден бәрі бірдей сезімде болады. Яғни кез келген мен де мынаны жасап көрейін деген сияқты. Мына ойында үш бала жұмыла алмады, өйткені мақсат негізінде ашылған жоқ балалар тарапынан. Бұл жерде мына дарынды балалармен осындай ойынды ойнатқанды білмеді. Бірден қою мүмкін. Бөлек ойнату керек пе әлде? Жоқ, бөлек ойнату міндет емес бұл жерде. Ойнату керек. Бірінші кезеңдегі ойын сәтсіз болғанмен келешектегі ойын сәтті болатынына көзім жетеді. Сондықтан бұл сәтсіздік болған себебі бірлескен іс-әрекет қалыптаспай қалды. Танымдық іс-әрекет болу керек бірлескен іс-әрекетте. Сол маңызды болған кезеңде ғана баланың бойында осы бірлесіп іс-әрекет жеткілікті бір жетістікке жеткізетін сөз. Бәрекелді, рахмет. Ал енді осы үшеуіңізге ортақ бір сұрақ. Баланың дарыны
қасырет пе, қабілет пе? Дарын еш уақытта қасырет болмайды. Бәрекелді. Бұл сый негізінде. Алла тарапынан, табиғат тарапынан, атанылар тарапынан, генетикалық тұрғыда деп айтсақ болады. Ал қай кезеңде қасырет болады? Ол адамның жеке басына шында да қиындық туғызса, мәселелердің бір туындауын алып келетін болса, сөзсіз қасіретке айналуы ықтимал. Бәрекелді. Данияр, сіздің пікіріңіз? Мен көп оқиғалар оқыдым. Мысалы келдірейін. Солтүстік Уэльсте бір бала болған, 4 жасында математикадан дарыны болған. Өзінің ұстазын көп жерде дүзеп жүретінді. Қатай шатасып кеткен жеріне көп дүзеп жүретін. Және ол 11 жасында университетін бітіріп дәреже алды. Бірақ ол балада аутизм деген ауру байқалды. Белгілі бір ауруларға кеп соғады деп жатады. Осында оқиғалар өте көп. Мен Даниярға қарап, 2 жас үлкен апайы 1-ші класқа барғанда бұл соның есептерін шығарды. Мен ойлаймын, сенің сол апайың, сенің осындай дарынды болуыңа түрткі болған сияқты. Олай болса, Алтын ханым, сізде болашақта үлкен жұлдыздардың жарқырап шығуына түрткі боласыз деген сенімдемін. Келгендеріңізге рахмет. Дуалаудың салдары қандай, ал жазасы қандай? Бұл туралы экстрасенс Бақыт Жұматов айтып береді. Бүкпен барып көрсетмей, мұн адам сұқырды өмір сұрамын. Қарасам, жанағдай біздің прям танымал адамдар. Там прям қоқ қалуға олады. Жоғарыда отыратын. Кейде қонақты ерекше бір тағаммен таң қалдырғың келеді. Әттеген ай, бірақ оған қиялым жетпейді. Онда бүгін бізге қонаққа келген элиталық мейрамхананың бас аспазы Оспанның үйрететін тағамы нағыз керек нәрсе болып тұр. Оспан Қайырханов аспаз болуды бала кезден армандаған. Бірақ бұл арманын іске асыруға ата-анасының тілегі бөгет болды. Оның әкесі Оспанның заңгер болуын қалаған екен. Ата-анасына қарсы келуге батылы бармаған Оспан жоғары білім алып, 2 жыл өмірін заңгерлік тәжірибе жинақтауға жұмсайды. Бірақ бәрібір түбінде сүймеген кәсіпті тастауға тура келеді. Ол аспаздықтың оқуын оқуға шешім қабылдайды. Ата-анасы бірнеше жыл оны кешіре алмай жүреді. Оны көргілері келмей, тіпті телефонмен де сөйлеспей қойды. Оспан халықаралық сайыстан алтын медаль алып келгеннен кейін ғана отбасымен татуласады. Қазір Оспан элиталық ресторандардың бірінде бас аспаз болып қызмет атқарады. Және дәл қазір ол сіздермен қарапайым заттардан керемет әсерлі тағам әзірлеудің құпиясымен бөлісетін болады. Қыздар, бүгін біз макраме құймағын әзірлейміз. Құймақ? Ол құймақ болғанымен өте ерекше құймақ. Қарапайым азық түлікпен жасалғанымен ол өте ерекше, өте адамды қызықтыратын тіске басар болады. Макраме құймағын әзірлеу үшін бізге салат жапырағы қажет, ұн, балқытылған ірімшік, қант, сүт, жұмыртқа және ысталған балық ет. Бәрекелді. Құймаққа балықтың қандай қатысы бар? Балықтың және салат жапырағының қандай қатысы бар? Оның бәрі алда көресіздер. Ал енді кірісейік. Бірінші, құймақты әзірлейміз. 200-250 грамм сүт. Сүт құйдық. Аламыз. Оған. Біраз ғана. Тұз. Қант. Қасық-қасықпен бір жарым қасық. Бәрекелді. Кейін. Зәйтін майы. Бір үлкен ас қасықтай болатын шығар? Үлкен ас қасықтай болып тұр. Және екі жұмыртқа. Енді осының бәрін? Осының бәрін оны салып. Араластырамыз. Араластырамыз. Бұны енді... Одан қанша қосамыз ұннан? Ұннан қазір... Араластырған мөлшеріне байланысты. Құрылған қаймақ сияқты болу керетін құймағымыз. Бәрекелді. Оны миксермен дұрыстап араластырамыз. Ең бастысы, ішінде түйіршектер болу керек. Бәрекелді. Бәрекелді. Ой, тамаша. Ал қыздар, енді осы макраме құймағын ең бастысы бізге осындай пластикалық бұтылка керек. Қызық екен.
Құймаққа пластикалық бүтілкенің қандай қатысы бар? Осы бүтілкемен құймақты тур ретінде құямыз табаға. Құймағымызды ақындап құйып аламыз. Бұл қай жақтың тағамы? Айтып тұрсаңыз, қайдан үйрендіңіз? Мен кішкентай кезімде өзім ешкім көмексіз пісіретін тамағым осы құймақ болған. Бір құймаққа жетпейтін осындай аз мөлшерде қалғандарды өсіп табаға қалай болса солай төбе салатынды осындай ерекше болып шығарсын. Содан бір ой кеп осылай жасадық. Яғни бұл өзіңіз шығарған себебі? Иә, өзіңіздің қиялыңыздан туылған табақ. Бәрекелді. Ал енді бұл қалай? Табамызды жасалады екен. Майлайық. Майлап жібереміз. Осылай майлап алу керек дұрыс табы, иә? Қазынаны. Осылай сияқты. Тор саламыз. Кез келген пішінде, иә? Қазы көрейік бірінші. Бәрекелді. Бір түрлі екен. Мұндай құймақты мен үшін айтайын бірінші рет көріп тұрым. Кішкене күту керек сияқты. Шынымен керемет тор болып шықты. Олай болса. Құя береміз арғадай. Мен де құйып көрейінші осыпан. Бетейіңіз. Үйрене берсін. Үйрене берек. Ақырын, ақырын. Ойбай. Ойпырмай. Мынауың бір ерекше болды. Жай, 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 жай. Ой, мынауыңыз бір сетінеп кеткен тоқ болды. Ал енді менің шеберлігімді байқап көріңіздер. Ал енді сіз. Қане. Ау. Сіз не жасап жатсыз? Айтсам, сен де үйреніп аласын. Несі бар екен үйренейін? Әне? Мен шаңырақ жасадым. Сіз нағы шаңырақ жасадыңыз, иә? Ал енді көрейік ол қалай болатын. Мен мұнан арғалай пісіре берем құймағымды. Сіз мұна балықты жапырақтап тұрау керек. Жапырақтар? Үзін шағып, қасып жүрейін. Я құрсын жүріңіз. Қабықсыз. Нешкеде жапырақ. Ал. Бірақ тұрайсаңыз әнен. Көп болмайды ма? Көп болмайды. Осы жететін шығар, е? Осы жетілікті. Қазір енді орын ауыстып. Бәрекелді. Ой, қандай әдемі. Шын менде көрермендерге бір көрсетіп қойықшы. Шілтер, тор біздің құймағымыз. Міне кейіңіз. Қандай әдемі. Оған енді осылай салат жапырағын алып. Үстіне. Үстіне саламыз. Салат жапырағын. Бір неше керек па? Біреу жетеді. Оның үстіне балқытылған ірімшікті ақындап саламыз. Саламыз. Өте құрғақ болмау үшін. Осындай аз мөлшерде ме? Енді кеуредер жақтырмайды. Жақтырмайды, өйткені мына біздің балығымыз. Майлы. Майлы. Енді ораймыз. Енді құрмамызды орап. Орап. Осы дайын болған олы. Сала береміз. Е. Бір әлгі қолдан пісіретін вафлилар болады ғой. Соған да ұқсайды екен. Бұлай сұртына қарап тұрсаң, тор-тор. Бұл таған біріншіден жеңіл. Әрі пайдалы. Үшінде неке? Көбіне табиғи өнімдер. Табиғи өнімдер. Мысалы, мына кейбіреулер болады, мына балықты жемейді. Со кезде мына салманың орнына санырау құлақ пиязбен қуырып салуға болады. Салуға болады. Немесе етті ет тартқыштан өткізіп, пиязбен қуырып барып, ішіне салуға болады. Ал мысал үшін вегетариандықтарға не істеуге болады? Өзінің ұнататын бір салатыңыз болса, вегетариандық сол салат жасап, осылай орап жеуге болады. Ал сіз?
Ага, мен орап көрейін. Сіз орап көріңіз. Бұған тағы да біреуін салсақ болатын шығар? Бір кішірегін. Кішірегін салып жерейін, ұзынырақ болсын. Егер өзіңіздің қонағыңызды таң қалдырғыңыз келсе, осындай қарапайым азық түліктерден осындай бір тамаша ерекше тағамды жасауға болады екен. Бұл және көп уақытты талап етпейді. Ал енді Айнур сен жасап көр біреуін. Ал енді мен жасап көрейін. Аха. Жапырақты салдық. Ортасынан ақ кетпесін, сондықтан үстіне ғой. Оспанның арқасында көп тағамды үйренетін болдық. Неке? Тададам, тададам, тадам. Ой, рахмет. Неке? Тамаша, сіз болып, біз болып, бұны да бітірдік. Ал? Ал, неке, қыздар, біздің макрамы құймамыз дайын болды. Ауыз сейіңіздер. Алпысы мүлі. Қандай керемет дәмді. Ұшаның менде құймақтың бары білінбейді. Ең басты қыздар, бұның калориясы аз. Бүгін, Оспан, сіз бізді тағы да таң қалдырдыңыз. Сіздің шеберлігіңізде шек жоқ екен. Рахмет сізге үлкен. Рахмет. Астарыңыздан болып. Рахмет. Біз торлы құймақтың дәмін татқанша, неден қалай басталғанын тағы бір еске түсірейік. Макраме құймақ тіске басарын дайындау үшін қажетті заттар. Ұн, жұмыртқа, сүт, тұз, қант, өсімдік майы. Қамырды түйіншектерсіз сұйық болғанша араластырамыз. Пластик бөтелкенің қақпағына кішкене тесік жасаймыз. Қызған табаға қамырды бөтелке арқылы тор етіп құямыз. Екі жағында пісіріп аламыз. Дайын құймаққа салат жапырағын төсеп, ішіне қалаған фаршты салып ораймыз. Кет алмайсың сен менен дейді қыздар жігітке шайды немесе тәтін ұсынып. Махаббат үшін дуалау қаншалықты дұрыс және оның үкімі қандай. Бүгін біз экстрасенс Бақыт Жұматова мен бірге осы тақырыпты талқылайтын боламыз. Сондай ақ жұлдызды қонақ Толқын Заберова да бізбен бірге. Кезінде батырлар бір-бірін жекпе-жекке шақырып, қыз жүрегі үшін таласса арулар. Амал жоқ қайттым білдірмей. Япырмау қайтып айтамын. Қоймадау дертін күйдірмей, не салсаң да тартамын деп іштен тынып жүре берген. Ал бүгінде сүйіктісінің жүрегіне толық иелік ету үшін бақсы балгерлерге жүгінетіндер де жоқ емес. Толқын ханым, махаббат үшін дуалау, бақсыларға жүгінуге өзіңіз қалай қарайсыз, жалпы соған сенесіз бе? Түбінде ол дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені барлығы осы табиғат заңымен өзі келеді. Адам соншалықты жаратылса, өзі жалғыз болу, ол жалғыз болады. Өзінің тағдыры маңдайында жазылған бақыты болса, ол міндетті түрде өзінің жарына қосылады. Отырасыңызқан адамдар қараймын, көп адамдар келеді. Жаңағыдай ұялмайды. 15 жастан 25-ке шейін келетін қыздар. Ноутбукпен барып көрсетмей, мұн адамыз кірді өмір сұрламаз. Қарасам жаңағыдай біздің танымал адамдар. Там прям қоқ қалуға олады. Жоғарда отырады. Лауазымды адамдар. Үлкен кісілерді өзіне қаратуға келеді ғой. Үлкен дегенде прям 30 жас үлкен бұл енді сымят нәрсе. Ал дуалаудың қандай түрлері бар? Кен тарағаны адамның шашымен, суретімен, шай, тұз, су, жаңағыдай носки, галстугы. Маған прям сумкалармен келеді. Дуаламаймын, но мен дуаны шешуге көмектесемін. Дуаны қалай жасайды? Қасық жасау үшін. Либо деген шынымен де. Кегін алу үшін. Да, либо жанады семьяны бұзу үшін. Бірет менде осындай бір оқиға болған. Сахнаның үстінде жүріп, екпіндеу әйін айтып тұрған кезде, аяғым жүрмей қалыпты, мұна оң аяғымдан. Сонда мен шошып кеттім. Тұрс етіп бір сондай қатете қалған. Сосын кішкене тұрдым, ішімнен пісмілямды айтып, Құдай-ау, мына аяғыма не болып қалды, мен әлі мына әнімді бітіріп айтқан жоқпын аяғына дейін деп. Сол жерде қара терге түсіп, бір где-то бір 3-4 секундтан кейін кетті. Бірақ мен үшін бір ұзақ сияқты болып көрінді де. Сосын врачтарға барғаннан кейін олар маған айтқан, сіз енді бұлай барлығы жақсы,
бірақ бір тұмар кесеңіз жақсақ болар еді. Жалпы ондай тұмар тағып жүру керек. Толқын ханымды қарап бересіз бе былай? Көзі жоқ екен. Не болды? Жаңа жақындамаймын дегенге мен де қорқып отырмын. Жоқ, мен андай өзім былай еркін отырған жақсы көремін. Толқынның энергиясы деген енді былай жақсы, бірақ та 2011-ден бастап қатты шаршаған. Демалу керек. Бақыт ханым, адам өзінің дуаланғанын қалай біледі? Бір уақытта жаңағыдай ойламаған адамды ойлап кетеді. Ойлап кетеді. Ойламаған адаммен көргісі келіп кетеді, жаңа барғысы келіп кетеді. Бақыт ханымға тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Мысалы үшін біз өнер адамдары ылғи да елдің алдында жүреміз. Жаңа сахнаға шығар алдында не істеу керек? Кішкене өзіңізді қорғау үшін. Шоу-бизнестағы адамдар тоже деген жаңағыдай бір нәрсені киіп жүру керек. Жаңа сіз сияқты әдемі бусы, көз түсетіндей. Да, қызыл көйлек. Толқын ханым, сіз өз өзіңізді қорғау үшін не істейсіз? Мен ең біріншіден әрине өзімнің құдайым бар, сыйынып жүретін. Өзімнің айтып жүретін дұғаларым бар. Құдайды ұмытпау керек. Бәрекелді. Рахмет. Көрермендердің арасынан сізге сұрақ қоямын деушілер бар екен, соларды тыңдайық. Сәлеметсіздер ме? Мен айтайын дегенім, мен дос балам аяқ асты өзгеріп кетті. Және де ол осыдан 4 жыл бұрын бір қызбен танысқан болатын. Ол қызбен аралары басында жақсы болатын, бірақ жарты жылы өтпей жатып, араларында ұрыс пайда бола бастады. Және де бір-біріне боқтық сөздер айтып та ұрысатын жағдайларға жетті. Сол үнемі айтатын, сол қызды мен тастағым келеді, және ұмытан болды деп өзіне уәде беретін, бірақ сол уәдесін орындай алмайды. Орындауға тырысады, бірақ өзі сол жағдайға жете алмайды. Сонда мен сұрайын дегенім, бұл дуаға жатады ма? Және одан қалай құтылуға болады? Ол адамдарды маған шынымен де қарау керек. Ол енді ойыншық емес қой. Егер деген жаңағыдай басқа біреуді ұнататын болса, там ажырасу керек. Или деген привороты дуа болса, оны шешу керек. Саламатсыздар ма? Менің құрбымның жолдасы басқа әйелмен кетіп қалды. Менің сұрағым, ол үйге қайтып келе ма, жоқ па, дуа ма, жоқ па, сондай сұрақ қояйын деп едім. Бұл жерде дуа жоқ. Ол сүймейді. Сүймейді. Дұрыс, сүйсе ол қызбен бірге болу керек, ал басқа біреуді ойламау керек. Адам айна, сіз қандай болсаңыз, қоршаған ортада сондай болады. Шын мәнінде махаббат деген ол тәңірдің сыйы. Ол бір адамда болмайды, екі адамның ортасында болатын жай. Сондықтан сіздерге бүгін алтын уақыттарыңызды қиып келгендеріңіз үшін үлкен рахмет айта отырып, енді бүгін махаббат жайында көп тілге тиек етіп әңгіме айтқаннан кейін сізден бір ән сұрағымыз келеді. Сіз бізге махаббат жайлы ма, тіпті қандай да болса бір ән салып беріңізші. Біз өзіміздің махаббатымызды есімізге түсіріп, жақсылап тұрып билейік. Thank you.